Ал жыл сайын көктем келісімен жердегі қармен асфальт қос ерейд. Содан болар жыл сайын жөндеу жүргізілсе де, лезде шұрықтесі қалпына түсетін көшенің сиқы жүргізушілердің титығына әбден тип болған. Қалаулылар мен көшелеріне төселген асфальттың бүгінгі кейпін тілшіміз Жанар Жолтаева көріп қайтқан еді. Ойдым-ойдым болып жатқан мына жолдарға қарап, Алматыны еліміздің негізгі қаласы қаржы орталығы деп айтуға ауыз бармайды. Қырық жамау асфальт олаға елдің шыртық үйге салған жамау сияқты жалбырап тұр. Осындай ұсқынсыз жолдарға қарамай желпініп, ұрандатып, озық елдер қатарынан көрінгіміз ақ келіп тұрады. Салық төлегеннен кейін ол жолда жөнделу керек. Былтырма қалдың жылында бұл жөнделу керек, оңген қайтадан қазып сат, қайтадан сөйтіп ол үшін қазғана кедір ремонт жасалынбайды, сол үйді де қалып қойады. Қаладағы көшелерден де орталық көшелерді жасайды. Амыл шетке қалаларын көшелері ешқашан жасалмайды. Ал мынау мемлекеттік бағдарламамен берілген үйдің ауласы қолданысы көп болмаған мекеннің жаңа төселген жолдары шұрық тесік, айналасы жабайы саудаға тола. Жарқыраған мегаполис атты медальдің көмескі тартқан артқы беті сияқты. Ал мынау тағы сол Алатаудандағы үйлердің алда, тағы сол жыртық жолдар, шалшық кешіп батпаққа батқан тұрғындар. Наурызбай мен Әуезов аудандарының да тақтайдай тегіс жолдарын көре алмадық. 300 шақырымдай жолда қатты қабатты жол жамылғысы жоқ. Бір себебін айтқанда асфальт жоқ. Бірақ ол жерде онымен қатар су мен кәріз жүйелері де жоқ. Су кәріз жүйелері салынып бітпей, ол жерлерге ешқандай қатты жамылғы төселінбейді, жаңадан жол салынбайды. Ауланың жолы егер КСК-ның қарауында болатын болса, КСК жөндеу керек. Автокөлік жолдары басқармасының басшылығы былтырғы жылы көлік инфрақұрылымен жолдарды жөндеуге қала бюджетінен 25 миллиард теңге бөлінді десе, биыл бұл сома 31 миллиард теңгеге жеткен екен. Бұл қаражаттың бір бөлігі 20 шақты магистральмен 80-ге жуық жергілікті көшелерді жөндеуге жұмсалады. Ал бір жылдан соң Алматыға тағы да көктем келеді. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, 1 арна, Алматыдан.